армандарым, қалайсыздар? Менің каналыма қош келдіңіздер. 2025 жылдың алғашқы видеосымен шығып тұрмын. Бұл видеода сізге екі қастың ортасындағы ажымды кетіруге қарапайым оп-оңай жаттығу көрсетем, және де тейп жабыстырып көрсететін боламыз. Сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер, өте қызық болады. Екі қастың ортасына әжім не үшін түседі? Бізде, білесіздер, бұл жер өте көп мимикаға жақын, қасымызды бұлай жасаймыз. Сөйлеген кезде, ашуланған кезде, далаға күнге шыққан кезде, ұйықтаған кезде де біздің спазмды алып осы жерімізге түйіншекті бүйтіп қабағымыз түйіп жүреміз. Соның салдарынан біздің екі қасымыздың ортасына әжім түседі. Спазм мына жерде екі бұлшықет болады. Сол екеуі сокращение жасаған кезде осылай бізде әжім пайда болады. Біздің мақсат соны спазмды кетіру және де оның бұрынғы қалпына енгізу үшін тейп жабыстырып көрсету. Ендеше кеттік. Ең бірінші біз мына екі қастың асты үстінен былай саусақтарымызбен ұстаймыз. Ескерте кететін жайт, бетіміз таза болады, умывалкамен жуып аламыз, қолымыз таза болады. Бетпен жұмыс жасаған кезде бет те қолда таза болу керек. Әйтпесе беттеріңізге үгіре шығып кетуі мүмкін. Осылай асты үстінен саусақпен ұстап аламыз. Екі қастың үстінен сілкейміз. Жақсылап тұрып 10-ға дейін санап сілкіп тастаймыз. Ауырады, ол спазм бар деген сөз. Жібереміз. Тағы да ұстаймыз, тағы да 10 рет сілкейміз. Тағы да жібереміз, тағы да 10 рет жақсылап сілкейміз. Бұл спазмды кетіреді. Ауыртып жатса норма, сізде спазм жақсы бар деген сөз. Соны кетіру біз мақсат. Сосын үш саусағымызды екі қастың ортасына қойып, жоғары төмен вибрация жасаймыз. Жоғары төмен жақсылап вибрация жасап, жоғары қарай шығарып жібереміз былай. Осыны 2 рет жасаймыз. Осымен біздің жаттығуымыз бітті. Сіздің бір ғана, екі ғана минутыңызды алады. Бірақ нәтижесі көп ұзамай сізді қуантатын болады. Енді осы нәтижені жақсарту мақсатында біз тейп жабыстыратын боламыз. Тейпті қалай жабыстырады, тейпті қандай түрін қолдану керек, ол жайлы астында сілтеме қалдырамын. Бұрынғы видеоларында арнайы мастер-класс дайындап қойған болатынмын. Ал бүгін сіздерге екі қастың ортасына қалай тейп жабыстыратынымды көрсетемін. Тейпті қырқып алдым. Енді бізге қажетті бөлігін ғана қырқып аламыз. Тейптің созылмалы жағын жабыстырамыз. Осылай кішкене үштіктеу қылып аламыз. Өйткені біздің екі қасымыздың ортасы кішкене кіріңкі ғой, арасында екі қас бар демекші. Сол үшін осылай қырқып аламыз. Мінекей. Үштік қырқып алдым. Енді асты жағынан жыртамын. Сол кезде созылмалы жақ деген осы. Енді қасымызды кішкене көтермейміз, өзінің несіне кіргіземіз. Бос тұрамыз, яғни. Қасымызды бос ұстаймыз, түймейміз. Өзінің кәдімгі нормасында ұстаймыз да жабыстырамыз. Кішкене босатқаннан кейін саусақтарымыздың көмегімен жоғары қарай жаймен жабыстырамыз. Мінекей, енді осыны қолымызбен жақсылап қыздырып жұмыс жасатамыз. Осылай үйде жүрсеңіздер, жүре берсеңіздер болады. 3 сағаттан, 4 сағаттан, 5-6 сағатқа дейін. Одан кейін жаймен астынан жоғары қарай алып тастаймыз. Алынбай жатса, ауыртып жатса, сулап аламыз, немесе мицеллярный вода, яғни мицеллярный су бар ғой, соның жағын, немесе май жағып аздап былайынан жоғары қарай алып тастаймыз. Мінекей ханымдар, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырыңыздар, шаттандырыңыздар. Мен алдағы уақытта басқа қай бөлікке жасап көрсетейін, көз айналасына ма, носогубкаға ма, оны комментарий астына жазып қалдырыңыздар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.